Қазіргі таңда интернет пен әлеуметтік желілер арқылы ақпарат өте жылдам таралады. Адам күн сайын түрлі жаңалықтарға, пікірлерге, бейнероликтерге және әлеуметтік үндеулерге тап болады. Олардың арасында пайдалы ақпаратпен қатар адамдарды адастыратын, қоғамда алауыздық пен өшпенділік тудыратын теріс идеологиялық идеялар кездесуі мүмкін. Теріс идеология адамның дүниетанымына, құндылықтарына және мінез-құлқына әсер етуі мүмкін. Сондықтан одан қорғану үшін ақпаратты дұрыс қабылдап, сыни ойлау қабілетін қалыптастыру маңызды. Теріс идеологиядан сақтану үшін мынандай 5 тәсіл ұсынамын. Ең бірінші тәсіл ол ақпаратты сыни тұрғыдан қабылдау. Яғни кез келген ақпаратқа бірден сенуге болмайды. Ақпараттың қайдан шыққанын, оның кім таратқанын және қандай мақсатпен жарияланғанын анықтау қажет. Әсіресе әлеуметтік желідегі эмоцияға құралған жазбаларға, жалған жаңалықтарға және дәлелсіз мәліметтерден сақ болған жөн. Ал екінші тәсілі ақпараттың шынайылығын тексеру. Күмәнді ақпарат кездессе, оның бірнеше сенімді дерек көзі арқылы салыстырып көріңіз. Бір ғана парақшаға немесе белгісіз арнаға сүйенбей, ресми және беделді ақпарат көздерін пайдаланған дұрыс. Бұл жалған ақпараттың ықпалына түспеуге көмектеседі. Үшінші тәсіл сыни ойлау қабілетін дамыту. Ал сыни ойлау дегеніміз ақпаратты жай ғана қабылдамай, оны талдау және сұрақ қою. Мысалы, бұл пікірдің дәлелі қандай? Осы ақпарат кімге пайдалы? Мұнда адамдарды қорқыту немесе өшпенділікке шақыру бар ма деген сияқты сұрақтар қою қажет. Төртінші тәсіл білім мен мәдениетті арттыру. Тарихын, мәдениетін, заңын және қоғамдағы құндылықтарды жақсы білетін адам түрлі манипуляцияларға оңай берілмейді. Білім адамның дүниетанымын кеңейтіп, әртүрлі пікірлерді салыстырып, дұрыс шешім қабылдауына мүмкіндік береді. Ал бесінші тәсіл сенімді адамдармен пікір алмасу. Кейде адам күмәнді немесе түсініксіз ақпаратқа жалғыз өзі баға бере алмауы мүмкін. Мұндай жағдайда ата-анамен, ұстазбен, мамандармен немесе сенімді адамдармен кеңескен дұрыс. Әсіресе адамды зорлық-зомбылыққа, өшпенділікке немесе заңсыз әрекеттерге итермелейтін үндеулерде өте мұқият қарау керек.